Петропавлда волейболдан әйелдер арасында ұлттық лиганың екінші тур ойындары өтіп жатыр. Бесінші жарыс күні турнир кестесінде екінші тұрған Ертіс Қазхром Алматыдан ұтылып қалды. Павлодар командасы бүгін Астанадан есе қайтарды. Топ басындағы Алтай өздерінің ізбасары Алтай 2 командасының осал тұсын тапты. Үздік үштіктің қатарындағы Жетісу 3-1 есебімен Қарағанды қыздарын жеңді. Қуаныш волейболшылары 5 партияға созылған ойында Алтайдың екінші командасын әрең ұтты. Шығыс Қазақстан облысының қыздары 34 ұпай жинап турнир кестесінде басты қарсыластарынан ұзап кетті. Қазір екінші турдың 6-шы ойын күні өтіп жатыр. Әзірге Өскеменнің Алтайы көш басында келеді. Екінші орында павлодарлық Ертіс, үздік үштікті Талдықорғанның Жетісуы түйіндеп тұр.